Саламатсыз ба, құрметті тыңдармандар. C++ бағдарламалық тіл курсымызды жалғастырамыз. Өткен сабақ біздер функциялар не екенін өткен едік. Бүгін сол функциялардың кейбір қалып кеткен тақырыптарын жалғастырамыз. Егер де сіздерде мына оқулық бар болса, осы оқулықта мына 6-шы бөлімде функцияларды туралы айтылып кеткен. Біз мыналарды көрген едік өткен сабақ. External функция, сыртқы функция деген нәрсе бар. Ол жерде біз функцияны бөлек файлға сақтаймыз, сосын мейінді, главный функцияда ішінде шақырамыз. Яғни библиотеканы шақырған сияқты қылып шақырамыз. Мысал ретінде. Мына жерде бір мысал берілген. Ауданды есептеу. Соны істетіп көрейік. Int array аудан екі мәнді алады. Аудан бүтін емес болуы да мүмкін ғой. Сондықтан double дегенім үшеуін болады. Типін double. Әйелді қайтарамыз. Return. Екенің көп емесі қайтады. Енді осын сақтаймыз. Есімін аудан деп қойсақтады. Аудан. Бірақ бұл рет сақтаған кезде CPP емес. H деп қоямыз. Форматын. Аудан точка H деген пайда болды. Енді главный функциямыз main-ді. Әдеттегідей include библиотекамыз шақырамыз. IOStream асосын using name. Namespace std main. Енді жаңағы ауданды істету үшін жанында тұрған олар бір папкінің ішінде сақталған болу керек. Менің жағдайымда екеуі бір папкінде сақталған. Сондықтан сол функцияны, сақтаған функцияны шақырамын. Былай шақырылады. Дәл библиотеканы шақырған сияқты біз өзіміздің функциямызды жасадық қолдан, соны шақырып жатырмыз. Аудан точка h. Бұны шақырсақ, бұның ішіндегі функцияларды істетуге болады. Біз мынаны шақырып жатырмыз, IOStream дегенді, оның ішіндегі функцияны істету үшін ғана шақырып жатырмыз. Бұның ішінде біз білетін екі-ақ функция бар. Біз білетін. Білмейтін басқа функциялар көп. Білетініміз cin мен cout істету үшін ғана шақырамыз мына IOStream-ді. Cin енгізу, cout экранға шығару. Сол екі функцияны істету үшін ғана біз шақырып жатырмыз.
ал мына аудан дегенді өзіміз жасаған функциямыз шақырып жатқан себебі оның ішінде жаңа көргеніңіздей мына area деген функциямыз бар. Осыны істету үшін біз соны шақырып жатырмыз. Екі айнымалы жариялаймыз. Бүтін сандарымыз. Бүтін емес болса да нақты сандарды да қабылдайтын етейік. Cout. Төрт бұрыштың біз орысшалап жасақ та болады ғой. Оның үшін set locale LC all Енді мына жерге жазамыз. Төрт бұрыштың қабырғаларын енгізін. C in. Төрт бұрыштың A, B қабырғаларын деп айтсақ та болады. A мен B қабырғасын. Енді біз мына файлды шақырып жатқандықтан оның ішіндегі функцияны істете аламыз. Енді осы екен cout мына жерге s деп қояйық. S10 Ария. А мен бұны функцияны шақырып, соған а мен бұны беріп жатырмыз. Ол мына жаққа барады да, есептеп көбейтіп, екеуін көбейтіп қайтарып береді. Себебі мына жерде return тұр. Return-ден қайтарады. Сөйтіп S-ке бір жерге сақтаймыз біз. S-ке ауданды. Сосын S-ті экранға шығарамыз. Шыққан нәтижені шығарамыз. Одан кейін тексеріп көрейік енді. Төрт бұрыштың А, Б қабырғаларын енгізің деп қойды. Мысалы, 2 мен 5 дейін, аудан 10 деп шығып тұр. Дұрыс деп тұр. Міне, осылайынша біз бұның пайдасы не? Егер де біз үлкен бір формула сияқты функцияны жазған болсақ, үлкен көлемдегі, оны қайтадан мына жерден жазып отырмау үшін, тек қана біз мынаның сол файлдың есімін білетін болсақ, сол файлдың есімін, сол файлды шақыра саламыз осылай, библиотеканы шақырған сияқты қылып, дәл сол сияқты жаңағы файлды шақыра саламыз, есімін білсеңіз болды. Сол есімнің ішінде функцияның атын білсеңіз, қолдана бересіз. Ол
ол файлдың ішінде бірнеше функциялар да болуы мүмкін, көп функция. Соны қалағанын қолдана бересің. Дәл сол сияқты мына библиотеканы да шақырып жатырмыз. Мына бір функцияны істету үшін мынандай функцияларды. Cout мына команда, cin деген командалардың бәрі жеке-жеке осының ішінде сақталған. Бізге алдын ала жазып берген. Мынаны C++-ті жазған адамдар жазып қойды. Cout-ты шығарғанымызда ол жерде жеке Cout-қа программа жазылған. Экранға шығаруды үйреткенде шығару программасын жазған. Cin-ді шығарған кезімізде ол енгізуге арналған программа жазылған. Дәл сол сияқты бізді өзіміздің функцияларымызды жазып алсақ болады жеке-жеке. Сосын кейін кез келген программамызды қолданбақшы болсақ, соны шақыра саламыз есімін. Есімін білсек болды оны. Иә. Yeah. Сосын inline функция дегеніміз бар. Inline функция ол қысқа программаларды жазу үшін қолданылады. Ол жылдамырақ істейді. Басқа функцияларға қарағанда жылдамырақ есептейді, жылдамырақ істейді. Бірақ оның ескертулері бар. Inline функцияны істету үшін төмендегі нәрселер болмау керек. Біріншісі, функцияның ішінде цикл болса, inline функция істетілмейді. Немесе функцияның ішінде static деген мынандай сөз бар болса, static деген кейін басқа тақырыпта өтеміз. Сол болса, ол inline функция істетілмейміз. Рекурсия болса, рекурсия онда да болмайды істетуге. Кейін return болмаса да істетілмейміз. Return әрқашан болу керек. Одан соң switch немесе go to оператор болса істетілмейді. Сонда не қалып тұр бізде? Тек қана мынандай болып тұру керек. Мынау мысал ретінде берілген. Inline деп алдына жазамыз сөзді. Сосын басқа функциялар сияқты мынандай қылып жасаймыз. Бұл жерде тек қана мынаны үшеуінің көбі емес. Мысалы, куб деп атаған мына функцияның атын алаттағы сөйтіп соның кубын шығарады. Үш рет өзіне көбейтіп қайтарып береді. Мысалы, бағанағы аудан функциямызды inline қылып сет көрейік. Аудан функциямызды area деп қойған едік. Соны біз inline түрінде жасап көрейік. Double area. Яғни екі айнымалы алу керек ол. A көбейтілген B. Қайттан жазып отырмаймын, мына жерден көше салайын. Төрт бұрыштың A қабырғаларын енгізін. Ария дегеніміз мынау. И мынаны есептейді. Істетіп көрейік. Төрт бұрыштың А қабырғаларын енгізіңіз. Төрт пен
үш тиын аудан 12 шығады. Енді бұның абзалығы неде? Кітапта айтуы бойынша inline бізге қадымғы функцияларға қарағанда жылдамырақ істейді. Біз мына кішкене программа үшін, кішкене программалар үшін оны байқамаймыз, оның жылдамдығын. Бірақ үлкенірек программалар болса, ауыр-ауыр программалар болса, онда байқалуы мүмкін жылдамдығы. Және де бұның жақсы жері, мысалы мынаны өзімізде көбейтуге болатын еді мына жерде, оны шақыртпай-ақ. Бірақ соны қайталай бермеу үшін, мысалы оны бірнеше рет қолданатын болсаңыз, көбейтуді, оны функция қылып жеке жазып алған мақұл болады. Сонда оны inline, мысалы inline қылып жеке жазып алған болсақ, соны шақыра береміз. Бірақ жаңағы ескерту inline-да шарттар орындалу керек. Сонда ғана inline функциямен жұмыс жасай аласыз. Әйтпесе, функцияңыз қадымғы функция болып қалады. Егер де ішінде циклдар болса, немесе мынандай нәрселер болса, онда қадымғы функция. Қадымғы функция дегеніміз inline жоқ функция. Мына жазу жоқ болса, ол қадымғы функция болады. Иә. Келесі. Рекурсив функциялар деген бар. Мына жерде рекурсив функция дегеніміз ол өзін өзін шақыратын функцияны рекурсив функция деп атаймыз. Өзін өзін шақырып мәселені шешеді. Мысал ретінде факториал, біз өткенде факториалды есептеген едік. Факториалды соны рекурсив түрінде есептесек те болатын еді. Факториал деген не екенін еске түсірейік. Мысалы, n факториал деп n факториал деп n көбейтілген n минус 1 факториал ғатен. Мысал ретінде бес тең болады бес көбейтілген төрт факториал. Ал ол тең болады бес көбейтілген төрт көбейтілген үш факториалға тең болады. Ал осылайша кете береді. Келесінде бес төрт үш көбейту екі. Қысқасы бәрін 5-тен 1-ге дейінгі сандардың бәрін көбеймесі болады ең соңында. Ол 120-ға тең. Яғни бұған функция жазатын кезде әр қадамды 1-ге азайтып бара береміз. Бірінші қадамда 5 көбейту 4 факториал дейміз, одан кейін қадамда мынау жазамыз, сөйтіп сөйтіп ең соңында ұзын сан болады. 5 көбейту, 4 көбейту, 3 көбейту, 1 деген сан болады. 1 деген. Сөйтіп 1 болған кезде 0-ге кетіп қалма дейміз. 1 болған кезде тоқтату керекпіз. Әйтпесе 0-ге кетіп қалса, 0-ді көбейткен кезімізде сандарымыз 0 болып қалады, жауап 0 шығады. Сондай болып қалмау үшін біз шектеу қоямыз. 1 болған кезде тоқта деп. Енді біз оны өткенде жай функциямен жасаған едік.
Так. Бактериал санын енгіз деген мағынада экранға мынаны шығарамыз. Енгізеді қолданушы. Асылсын бактериал деп. Бактериал деген функция жасау керекпіз. Соған ембер көріпіз. Нәтижесін көру керекпіз. Енді соған факториал деген функция жазамыз. Не, осы жерге біз рекурсив функцияны жазу керекпіз. Мына жерде көрсетіп кеткен мысал ретінде рекурсив функция қалай жазылатын. Яғни жаңа айтқанымдай шектеу қою керекпіз. Бірінші шектеу, яғни 0 болып қалған кезде тоқтату керекпіз. Әйтпесе мынадан соң 0-ге көбейтіп жібереді ол. Соңғы қадамда 0-ге көбейтіп жібереді, сөйтіп барлық санымыз жауабы 0 болып қалады. Көп емес. Сондай болып қалмау үшін біз сол шартты ескеру керекпіз. N тең 0 болса, онда return 1 деп. Яғни 0 болса, жауап 1 болсын деп қайтарамыз. Әйтпесе әйтпесе return 2 n факториалдың көбеймесі мына жерде мынан жаздық міне n факториалдың көбеймесі n факториалымыз тең болады n көбейту n минус 1 факториал. Сондықтан осыны жаза саламыз. Мына формуланың өзі бізге нақты айтып тұр шешімін. Рекурсив функцияның шешімін айтып тұр. Дәл осыны программа ретінде жаза саламыз. N көбейтілген. Менде факториал деген түсінбейді ғой. Мынандай нәрсені түсінбейді. Факториал деп түсінбейді оны. Сондықтан біз осы n-1-ді мына жерде көріп тұрсыз, n көбейтілген n-1-дің факториалы. Мынаны жазу керекпіз, мына бір нәрсені. n-1-дің факториалы дегеніміз, факториал деген санды түсінбейді, сондықтан фак дегенге бере саламыз, яғни өзіне бере саламыз. Мына жерге келеді факториалды дәл ары қарата жалғастырып көбейте береді. Міне, осы күйінде қалдырамыз. Бірақ өткен сабақта айтқанындай функцияны мейннен кейін жазатын болсақ, онда курсор, мынаны компилятор, курсорды былай келеатқан кезде, курсор қай жағынан бастайды, мысалы компилятор оқыған кезде, ол бірінші қатардан бастайды, мына бір деген қатардан бастап оқып шығады бәрін. Сол кезде былай келе жатқан кезде факт деген сөзге келеді, факториал деген
сол кезде оны танымай қалады. Бактериалдың не екенін танымай қалады да бізге қате көрсетеді сөйтіп. Танымадым деген. А сондай болып қалмау үшін мен өткенде айтқан едім. Прототип деп жазу керек қысына жерде, таныстырып кету керекпіз. Немесе мына функцияның өзін, бүкіл мына функцияның өзін мына жерге көрсетіп тастау керекпіз. Яғни бәрін көрсетіп тастамай-ақ мына прототипті жазып үйренейік. Прототип дегені тек есімі. Функцияның өзі емес, құр есімі ғана. Міне, прототип деген осы. Бұл жерде функцияны біз таныстырып отырмыз. Функцияның типі int, функцияның есімі fact, функцияның ішіндегі айнымалысы бүтін мәндер. Мына жерде де типі бүтін мәндер деп айтып кеттік. Сонда қате көрсетпейді бізге. Тексеріп көрейік енді. Міне. Мына жерде мына бір факториал деген дұрыстап жазбады. Себебі set local деген қалып кетті ғой бізде. Мына бір қалып кетті ғой. Факториал сұрап тұр. 5 десем, 320 шығады тұр бізге. Көріп тұрғаныңыздай, рекурсиялық функциялар өте қысқа жазылады. Және түсінікті болып тұрады. Ана қадымғы функцияға қарағанда өте қарапайым түсінікті болып тұрады. Яғни мына жерде не жазған болсақ, мына формуланы жаза салдық біз. N факториалымыз тең болады. N көбейтілген N минус 1 факториал дедік. Осыны программасын жазсақ, осы рекурсия деген. Тікелей осылай қылып жазсақ, ешқандай не қолданбай басқа, соны рекурсия дейді. Рекурсиялық функция дейді. Міне көріп тұрсаңыз, дәл соны көбеймесін жаза салдық біз. N көбейтілген факториал N минус 1 дедік. Соны ретормен беріп жібердік, яғни өзін шақырдық. Мына факториалдың қайтадан өзін шақырдық. Келесі қадамда ол мынаны алаттағы тағы бірге кемейтеді оны. Тағы бірге кемейтеді. Осылай барлығын көбейтіп шығады мынадай алып. Сосын мына жерде нәтиже шығады. Көбеймес шығады. Ал егер де қадымгідей қылып қадым функция алып жазатын болсақ, ол қандай болады? Екеуінің айырмашылығын көрейік. Ол примерно мынандай болған еді. Енді аламыз. N 0 болғанша көбейте бердіңіз. Суммаға көбейте бер. Сумма дегеніміз. Мынау, ол біргетен соған көбейте береміз. Енді. Сосын, енді азайту керекпіз. Бірге азайту керекпіз. Әр қадамды бірге азайып бара жатады. 5-ті қойсақ, мысалы 5 деген факториалды қойсақ, 5-ті көбейтеді бірге, сөйтіп сақтап қалады. Сумның ішінде сақтайды 5-ті. Келесі қадамында мына n 0 болғанша жүре береді ғой мына циклымыз. Келесі қадамда n 4-ке айналады, бірге кемейді ғой себебі. Сонда мына сумның ішінде 5 бар еді, 5 көбейту 4 болады да, сум соны сақтап қалады. 5 көбейту 4-іміз 20 болады ғой. Сум 20-ны сақтап қояды. Мейіне. Одан кейін қадамда 4-іміз 3 болады. 3 20 көбейтеді. 60 сақтайды. Одан кейінгісінде 2,
120, одан кейін еніміз 0 болып қалған кезде тоқтайды мына цикл. Тоқтайды тағы, сөйтіп жауап шығады сонымен. Мына жерде int болғандықтан return жазу керекпіз. Return жауапты. Суммамызды қайтарамыз. Міне, бұл кәдімгі функция, рекурсив емес. 5, 120 шығып тұр. Міне, айырмашылығын көріңдер. Мына жерде екі қатарда шығып тұр. Факториал дегеніміз. Рекурсив функцияда екі қатар жаздық болған. Ал мына жағдайда біз міне айнымалы жарияладық, одан кейін циклды жаздық, циклдың ішінде және бірдеңе болды, кейін яғни көріп тұрғаныңыздай 5-6 қатар болып кетті. 5-6 қатар. Одан қалса мына жерде ешқандай цикл жоқ. Мына рекурсив функцияда тек қана мына if менен жасай салдық. Бір if мен шешілді мәселеміз. Мына жерде цикл жасап жатырмыз, ойын азайтып жатырмыз және көп жұмыстар жасалып жатыр кәдімгі функцияда. Осы екеуінің айырмашылығы. Так. Рекурсияға мына мысалды істедік. Факториал сандарды енді мына мысалды істеп көрейік. А мен Б бүтін сандар берілген. Егер А Б-дан кіші болса, оларды өсу, әйтпесе үлкен болса, кемию тәртібінде экранға шығарыңыз. Сол мысалды істеп жіберейік. Сонымен біз рекурсия тақырыбын толыққанды түсіндік деп түсінеміз деп ойлаймын. Include IOStream. Бірінші main-нің ішіне сұрап атқан нәрсені жазып алайық. Өзімізге түсінікті болу үшін. Так, А мен Б бүтін сандар берілген. А мен Б жариялаймыз. А мен бұны жариялаймын. Бүтін сандар қылып. Типі бүтін сандар болып тұр менде. Одан соң не айтқан? Егер А Б оларды айтпесе кемей тәртінде экранға шығарамыз. Біз оны не десек болады? Оны бір функция жазамыз. Есім бер. Мысалы оларды жазып алайық бірінші. Сен А-ны енгізді. А-ны енгіз. Одан соң функцияға берейік. Қатар деп қояйық функцияның есімін. Қатарға А мен Б-ны бере саламыз. Болды. Енді қатар деген функция жазайық. Рекурсия түрінде жазу керекпіз. Int қатар.
екеуін қабылдайды. Еріп атқан сандарымызды қабылдайды аминен бұны. Одан соң шарт бойынша тексеру керекпіз. А бұдан кіші болса өсу тәртібінде экранға шығару керек. Тексерейік онда. If а кіші болса бұдан а бұдан кіші болса өсу тәртібінде шығар. Cout A-ны шығардық. A-ны шығарамыз. Сосын өзіне қайтарып берейік. Return. Бірақ A-ны бірге артқан түрінде қайтарып берейік. Бірге артқан. Яғни келесі қатарда, келесі қадамда, мысалы 1-мен 5-ті берсем, 1-мен 5-ті берсем, мына жерде 1 5-тен кіші ме деп тексеріп көреді. Иә, кіші болса онда 1-ді экранға шығарады. 1-ді экранға шығарады тағы. Келесі қадамда 2-ні шығару керек. Яғни мен мынаға қатарға, мына бір функцияға, қатар деген функцияға 2-ні беру керек оның үшін. Сонда 2 5-тен кіші ме деп тексереді де келесі қадамда. Иә, кіші десе онда 2-ні экранға шығарады. Сөйтіп, сөйтіп, сөйтіп артып бара береді. Сонда мен қатар А қосу 1 деп жіберейін. Бірге арттырып жіберейін дағы. Қатарға бір нәрсе беруге болмайды. Мынаны да беру керек қой. Бұны береміз өзін. Міне. Бітті. Сосын айтылған екінші жағдай айтылған. Так, осын тексеріп көрейік. Қаншалық дұрыс істеп тұр. Қаншалық дұрыс істеп тұрғанын тексеріп көрейік. Қатар танылмады дейді. Міне бағанағыдай мына жерде курсор былай оқып келе жатқанда қатарға келген кезде қатар танымай қалады, себебі қатар одан кейін тұр ғой. Одан алдын тұрса таныр еді. Демек мына жерге прототипті жазып кетемін. Қатар деп таныстырып кетемін. Былай ғой, қысқасы прототип деген нәрсе мынаны көшіреміз де мына жерге қоя саламыз. Сөйтіп мына есімдерін келеміз айтудың. Точка жазып бітеймін, аяқтаймыз. Точка жазып бітеймін. Прототип осы. Яғни жүргізілген кезде жаңағыдай болып компьютер оқып бастайды, бірінші қатардан бастап екінші қатар, үшінші қатарға келеді, міне үш деген санға келеді, қатар дегенмен танысып кетеді. Содан кейін 11-ші қатарға келген кезде қатар дегенді таниды, танымай қалмайды. А-ға бір берейін, Б-ға 5-ті берейін. Әне, бірден 5-ке дейін өсу тәртібінде шығарып тұр маған. Бірақ кемею тәртібі жоқ менде. Қайыршы. Мысалы, кемею тәртібінде жазатын болсам, А-ға 5 берсем, Б-ға 1 берсем, ештеңе шығып кетті. Ендігі қосатын нәрсем оларды өсу, әйтпесе кемею тәртібінде экранға шығарамыз. Енді кемею тәртібін қосып жіберемін осы жерге. Яғни тағы бір рет мынаны көшіре саламын. Бірақ бұл ретінде мен А бұдан үлкен болса деген қараймын. А бұдан үлкен болса
A-ны кемеу тәртібінде жазу керек. 5, келесінде 4. Кемеу деген мынан 6 сом керек. Бірге кемейтем. Так, жүргізіп көрейік. Бізден 5-ке дейін десем, мына жерде қате кетіп қалды. Себебі мына біреуді екеуі тең болып қалады. Тең десем, тең болып қалған кезде сол жерде қатып қалады. Екеуін тең деген сәті болмайды да бұл жерде. Оның орнына сияу б дей салам. Міне мынау өсу тәртібінде шақырады, өзін өзін шақырып бірге артып бара береді әр қатарда. Ал мынау бірге кемейіп бара береді, мынау үлкен болса егер. Бірден 5-ке дейін міне өсу тәртібінде жазды. Бестен бірге дейін десем, кемею тәртібінде жазды. Көріп тұрғаныңыздай рекурсияны істедік. Енді осыны кәдімгі функциямен жасап көрейік, сөйтіп айырмашылығын көреміз. Так, рекурсия деген өзін өзін шақыру, ол мына қатар қатар шақырады. Соларды удалить етсем. Удалить етіп тастаймын. Сөйтіп бұл жерге цикл жазуға цикл жазу керек болады. Так, int i тең a, бірінші мәнді алады a, өсу тәртібінде болса a b ға дейін тексереді и i артып бара жатады әр қадамда. Соны экранға шығарамыз. Cout i сәл арасын ашамыз. Мына жақта мынаны көшіремін де а ай а болады, дұрыс. Бірақ мына жерде ай бадан үлкен, мына жерде минус минус болады, сонда кемейіп бара жатады. Мына жерде істетіп көрейік. Точка запятая қалып кеткен мына жерде, мына жерде точка запятая қалып кеткен. Бірден 5-ке дейін десек, өсу тәртібінде жазды. Бестен 1-ге дейін десек, кемеу тәртібінде жазды. Бұл жерде айырмашылығы ондай қатты білінбейді, бірақ рекурсив функцияда if мен шығара салды. If-ті бір тексерді да, сосын ешқандай цикл қолданбай-ақ функцияның өзін қайттан шақыра салды. Ал мына жағдайда қадым функцияда for циклды қолданып жатыр. If және for цикл қолданып жатыр. Оның ішінде және айнымалы жариялап жатыр. I деген әрме. Қалған жақтары бірдей болып тұр. Сонымен бұны жасадық.
Енді осыларды мына істеген есептерімізді external функция қылайық, яғни жеке сақтап қояйық, бөлек сыртта сақтап қояйық. Бағанағыдай мына жердегідей h дегендей сөйтіп ана жерден шақырамыз. Үйрену керек оныда. Ауданды бағана істедік, жеке сақтадық, сыртқа істеді ол. Мынау inline мына факториалды мысалы жеке сақтайық. Факториалды жеке сақтайық. Факт точка h деп сақтайық. Одан кейін функцияда 40-тан алдық, жаңа 66-тан алдық. Мына жерде тұрып шақырамыз оны. Факт.h деп шақырдық. Бес десек, бір жүйемен шығап тұрмай. Жеке сақтасақ та істеп тұр бәрі. Мына функцияны біз мынаяқтан шақырып, көбейтіп бізге жауабын шығарып тұр. Так, басқалар да сөйтіп жасай ма екен? Мынандай түрі бар. Мына жерде цикл бар еще. Циклмен солай жасады ма екен? Көрейік. Факт 1 деп қояйық, точка h деп сақтайық. Факт 1, точка h. Енді осын шақырайық. Include деп шақыру керекпіз. Факт 1.h. Оның керек жоқ. Болды. Осылай сақтап керек. 71. Факториал 5 десем, 120 ол да істеп тұр. Қарасаңыз бәрі істеп тұр. Мынау сәл үлкенірек. Үлкенірегін істетіп көрейік. Қатар деген. Қатар 1.h. Қатар
бір точка h деп шақырдық. Сосын сол функцияны жасадық. Істейм екен. 32. Так, мына жерде cout дегендер бар. Дұрыс, дұрыс. Cout жасамайды. Себебі оны танымайды. Мына жерде библиотекасы жоқ оның. Сетейін десе. Cout-тың библиотекасы қандай? Cout-тың библиотекасы iostream деген шақыру керекпіз. Осындай кемшіліктер де бар. Бірақ оны да істетуге болады. Енді істеп. Себебі мына жерде мен include iostream-ді қостым, using namespace-ді қостым std, сондықтан мына cout-ты танып тұр. Қысқасы барлығы істейді. Кездейсоқ дегендерді келесі тақырыпта өтеміз. Енді айтып кететін нәрселер бар. Шексіз функция дегендерді де бар. Мен өткенде айтуды ұмытыппын. Шексіз цикл деген демекші. Шексіз цикл дегеніміз не? Соны айтып кетейін. Егер де циклды былай қойсақ, онда ол шексіз істейді. Себебі мына шарты, мына жердегі ішіндегі шартында біз ескертіп жатқан жоқпыз. Бірдеңеден үлкен болсын немесе кіші болған тоқта деп айтып жатқан жоқпыз. Сондықтан ол шексіз істей береді. Сәлем деген шексіз рет шығарады бізге. Тексеріп көрейік. Шексіз сәлем шығып кетті, тоқтамайды. Яғни мына жерге санды қойдым, 0 деген санды қойсақ, онда ол жасамайды. Ештеңе шығармайды. 1 дегенді қойсам, ол true деген мағынамды, true. Ақиқат деген. Мына жер қашан жалған болған кезде ғана тоқтайды ол. Соны тоқтату үшін біз мына жерге шарт қою керекпіз. Мысалы, осы жерде тағы бір дегенін түсіндіріп кетейін. Бул деген тип бар. Ол тек қана true false қабылдайды. True хақиқатпен жалған. Хақиқатпен жалғанды қабылдайды.
яғни нөл немесе бір дегені true дегеніміз бірге тен, false дегеніміз нөлге тен. Сол екі мәнді ғана олар мына бұл логикалық логикалық айнымалы true немесе false ғана екі түрдегі мәнді қабылдай алады. Бұл жерге де басқа айнымалылар сияқты кез келген атты бере береміз әріптерді, немесе мынау true болғандықтан ол жасай береді, шексіз жасайды. Шексіз жасап тұр. Осыны тоқтату үшін тағы бір айнымалы жасайық. Char дегенді. If a кейін точка қойсақ, онда аяқта деп айтамыз. Ана b false болсын. Бұның мағанасы сәлемді шексіз шығара береді. Сөйт бізден әр қадамда енгізуіміз сұрайды. Бірдеңе енгізуіміз, бірдеңе енгізген кезімізде, егер ол точкаға тең болмаса, точка емес болса, онда b true болып тұрады, мынау true, яғни ақиқат болып тұрады, сондықтан цикл қайтадан шығаратынан сәлемді. Біз тек точканы жазған кезде ғана мына жерге келеді тағы, сосын b false болады, жалған болады. B жалған қайдынады, сөйтіп мына жерде цикл жалған болғандықтан тоқтайды. Яғни жалған дегеніміз 0, ақиқат дегеніміз 1. Мынау 0 болса жасамай қалады. Тексеріп көрейік. Сәлем дегенді жазды, бір десем тағы шығарады, екі десем тағы шығарады, сөйтіп шексіз шығарып тұра береді. Қашан тоқтайды? Тек точканы қойған кезде ғана. Точканы қойдым, міне тоқтады. Міне осы жерде қазір сіздер түсінген нәрсеңіз, мынаны түсіндіңдер, логикалық айнымалын түсіндіңдер, типті. Ол жерде true немесе false, бір немесе нөл дегенді қабылдайды. Мына жерге былай қойсақ та болады, бір деп қойсақ та болады. Ал мына жерге егер қолданушы точканы басса, бұмыз нөлге тең болсын, яғни жалған болсын, жалған қайнады. Бір, екі, неше жастықты, не жастықты сәлем шығара береді. Тек қана точканы қойған кезде тоқтайды. Екіншіден, шексіз цикл деген түсіндіңдер, мына жер бір болса, шексіз ол жасай береді, тоқтамайды еш. Дәл сондай for циклді қата қойсақ болады. For цикл for циклда шексіз қылу үшін біз мынаны үш рет қоямыз. Сонда ол шексіз жұмыс жасайды. Бұл жерде еш тоқтамайды қазір. Тексеріп көрейік. Еш тоқтамайды. Бірді қойсақ та, точканы қойсақ та тоқтамайды. Себебі бұл жерде тоқта деп айтпадық. Осы шексіз жасайды. Енді осыны тоқтату үшін онда
мына жерге. Осыны тоқтату үшін мына жерге брейк қойсақ та болады. Екінші түрі тоқтатудың брейк деген бар. Брейк деген мына циклдың сыртына шығарып жібереді. Сөйтіп тоқтайды. Кез келген сандарды әріптер жаза берсек тоқтамайды. Точканы басқан кезде брейк болып қалады. Брейк деген мына сыртына шығарып жібереді. Циклдың сыртына. Ол кезде мына біздің мына бір бұл логикалық операторымыз, логикалық айнымамыз керегі жоқ. Осылай тоқтатасыз. Так, осымен сабағым, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.